World Skills коммерциялық емес қозғалыс, қазір жастар арасындағы танымал байқау, жастарды кәсіп егеруге ынталандырады. Республикалық деңгейде Ақтөбе политехникалық колледжі 9 құзыреттілік бойынша жұмыстарын көрсеткен. Ержан Домақовтың шәкірті Исмаил Симанов веб-дизайн аталымы бойынша қатысқан. Ол 2018 жылы ұлттық чемпионатта 3-ші орын алған. Қазан қаласында өткен әлемдік чемпионатқа қатысқан. Бұл жолы ұлттық чемпионатта 1-ші орын иеленіпті. Әлемдік чемпионат 2 жылда бір рет өтеді, және Евроскилз дейтін чемпионат бар, және Азияскилз дейтін әртүрлі чемпионаттар бар. Бұл чемпионат негізінде әртүрлі этаптардан тұрады. Мысалы, біздер ең бірінші колледж-ішілік чемпионат өткіземіз, яғни жыл сайын, одан кейін облыстық чемпионаттар өткіземіз. Және облыстық чемпионаттың жеңімпаздары бізде республиканский, яғни ұлттық чемпионатқа қатысады. Ұлттық чемпионаттың жеңімпаздары алдағы жылы 2021 жылы Шанхай қаласында өтетін чемпионатқа жолдама алды. Нұрсұлтан қаласында өткен ұлттық чемпионат қорытындысы бойынша Ернар Майшабай 2-ші орын иеленді. Сантехника және жылыту құзыреттілігі бойынша жобасын дайындаған. Шанхай қаласында өтетін әлемдік додаға жолдама алып, жұмысын одан әрі дамыту үстінде. Енді әлемдік чемпионатта орын алуға үмітті. Мен 1-ші орын алып Астанаға жолдама алған болатын. Сол Астанаға қатысып, Астанаға осы октябрь айының 11 мен 15 аралығында болды, соған қатысып мен 2-ші орын алдым. Онда мен сантехника және жылыту құзыреттілігі бойынша қатыстым. Сантехника және жылыту құзыреттілігінде 10 қатысушы болды. Сол 10 қатысушыдан 2-ші орын алдым. Енді қазір мен 2-ші орын алып Шанхайға жолдама алып, сол Шанхайға дайындалып жатырмын. Сияхан Ашықова графикалық дизайн аталымы бойынша жүлделі 3-ші орынды иеленді. Веб-дизайн құзыреттілігі бойынша Тимур Артаманов үздік маман медалімен марапатталды. Енді ұлттық құрама сапында Ернар Майшабай 2021 жылы Шанхайда өтетін біріншілікте өз шеберлігін көрсетеді. Гүлнара Мәлік, Сергей Калашников, Тәулік.